Ассаламу алейкум, құрметті оқушылар. Қазір біз ОБТ-да келген есептерді қарастыратын боламыз. Бірінші есеп, теорема сөзінен бір әріп таңдалды. Таңдалған әріптің дауысты болу ықтималдығын табыңыз дейді. П тең болады, бізде барлығы неше әріп бар мына жерде? Барлығы 7 әріп бар екен. Теорема дегенде неше дауысты дыбыстар бар? Біреу, екеу, үшеу, төртеу бар екен. Демек, 7-тен 4 болады бірінші есепте. Келесі есеп, геометриялық есеп екен. Бұл жерде сәл мәтіні дұрыс көрінбей қалған, жалпы бір ұста айтылған, сол ұста мына пирамиданың қаңқасын істеу керек темірден. 1 метр темірдің бағасы 200 теңге екен, соған общий қанша ақша кетеді, соны табуымыз қажет. Мына жерде өлшемдер берілген. Мына жерде мысалы асымыз, мына жерде асының ұзындығы, диагоналының ұзындығы бізде 10^2 деп жазылған. И одан кейін мынау табаны квадрат деген. Демек, табаны квадрат болғандықтан бүкіл қабырғалар бірдей болады. Демек, осы жерде мен Пифагор теоремасын қолданып, мынау табанның қабырғаларының өлшемін тауып алсам болады. Сонда былай болады. X квадрат қосылған X квадрат тең болады 10^2-нің квадраты. X квадратқа X квадрат қоссам 2X квадрат, 10^2-нің квадратын айтып болсам 200 болады. 2 келесі бетке бөліп барады, x квадрат тең 100 болады, x-тің орнына нешені қойсам 100 шығады, әрине 10-ды қойсам, сонда x-іміз 10-ға тең екен. Ендігі мәселе, x-імізді тауып алдық, мына жер 10-ға тең екен, мына жері 10-ға тең екен. Арғы беті де, мына беті де 10-ға тең. Енді мынау бүйір қырының ұзындығын табуым үшін мына жерде EF бізде 12 деп берілген. EF 12 деп берілгенде мына жер EF осы перпендикуляр болып түскен мынау қабырғасын, табанның қабырғасын 2^2 бөліп тұр. Мына жер 5/5-тен 2-ге бөледі. Мына жерден 5/5-тен 2-ге бөледі, перпендикуляр болып түскендіктен мына екеуі тең болғандықтан, мынау тең берілгіш бұрыш қой, тең берілгіш бұрыштан биіктік түсетін болса, ол табанда қабырғасын 2^2 бөледі, бұрышын да 2-ге бөледі. Мұшын биіктікте болады, бүкілде болады. Ендігі мәселе, Пифагор теоремасын осы жерде тағы да қолдансақ болады, өйткені мынау 90 градус болып түсіп тұр. И мына жер 5-ке тең, ал мынау EF-іміз 12-ке тең деп белгіленді айтылған. Демек, тағы да Пифагор теоремасын қолданып жібереміз. Мына гипотенузасы белгісіз. Мына жер бүйір қыры осы гипотенуза болып тұр. Яғни былай болады. Гипотенузаны x деп ала берейін, тағы да x квадрат 5-тің квадраты қосылған 12-нің квадраты тең болады x квадрат. 5-тің квадраты 25, 12-нің квадраты 144 тең болады x квадрат. Екеуін бір-біріне қоссам 169 болады, тең x квадрат. X-тің орнына нешені қойсам 169 шығады, әрине 13-ті, өйткені 169 13-тің квадраты. Ендігі мәселе, мынау бүйір қырында таптық. Енді бүкілі қанша темір кетеді, соны тауып шығуымыз қажет, осыны пирамиданы құрастыруымыз үшін. Мына жағы 13, мына жағы 13, мына жағы 13, 13. 13-ті 4-ке көбейтетін болсақ, бізде 52 болады, 52 қосылған, одан кейін табанына былай 10 метрден сонда 40 кетеді. Сонда общий 92 метр темір кетеді екен да. 92 метр темір кетеді екен, 1 метр 200 теңгеден. Сонда мен 200-ге көбейтетін болсам, общий қанша ақша кететін шығады? 18400 теңге кетеді екен. Сонда бізде А деген жауабымыз дұрыс екен бұл геометриялық есепте. Кеттік келесі, екі оқушыны неше тәсілмен 7 орындыққа отырғызуға болады дейді да. Бұл жерде біз алмастыруды қолданамыз, яғни а, нк, а, нк, тең болатын жер n факториал, n минус k факториал. Ендігі мәселе, мына жерде 7-де 2 болады. 7-де 2 дейміз да, формаға салып жібереміз, мына жерде 7 факториал, 7 азайту 2 факториал. 7 факториал дегеніміз ол 1 көбейту, 2 көбейту, 3 көбейту, 4 көбейту, 5 көбейту, 6 көбейту, 7 деген сөз. 7-тен 2-ні азайтсақ 5 факториал. 5 факториал деп жазып қояйық. 5 факториалмен 1, 2, 4, 5-ті қысқартсақ болады. Екеуі бірдей зат, өйткені 6-ға 7-ні көбейтсе 42. Сонда бұл есептің жауабы 42 екен. Бүйтіп жақсылап ойланып қарайтын болсаң, бұл жерде теру деп те алсаң болады. Негізінде мен қарсымын бұны белгілегеніне, өйткені орынның маңызы бар немесе орынның маңызы жоқ деп ескертіп айту керек еді негізі. Өйткені ескертіп айтпайтын болса, мынаны әбден оқушылар шатасуы мүмкін. Не орналастыру ма немесе теру ма деген сияқты. Особо көбінесе
көбінесе бүйтіп жақшаның ішін жазып қояды. Сосын егер тағы да бір лайфхак айтып өтейін, егер орналастырумен шықпаған жағдайда, онда терудің формасын саңдар да, сол кезде ұшым екеуін біреуін жауын беріп қояды. Олар кейде өстіп бандай жақшаның ішіне жазбаған жағдайда біреуімен ғана шығатын қылып. Осымен бізде есептер аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңдар. Жаңадан біздің каналға қосылғандар болса, онда каналға тіркеліп, қоңырау шалып, басып кетіңдер.